Биыл Талды Орғанда қазақ бейнелеу өнерінің негізін қалаушы Әбілхан Хастеевтің ескерткіші орнатылады. Мүсін Құлғалам шеберінің 120 жылдығына орай ашылады. Мерейтой қарсаңында облыста 60-тан астам мәдени шара өтіп, қайталанбас дарын иесінің туған жеріне саяхат ұйымдастырылады. Қазір аймақта дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Жұмағазы Нұрғазұлы Әбілхан Қастеевтің аталас туысы, Қылғалам шебері жайдары мінезімен, бауырмалдығымен ерекшеленетін дейді ақсақал. Өте қарапайым адам. Қалақ суретсіз болып тұрып, үй салғызбаған. Әзір мүзей болып тұрған, жай үйде тұрған. Бар өмірін суретке арнаған. Әбілхан Қастеевтің туған ауылы Шежінде былтыр 2 қабатты мектеп салынды. Білім ордасында әйгілі суретші жайлы материал жинақталып, шағын мұражай ашылғалы жатыр. Елді мекендегі емдеу мекемесі де бастан аяқ жаңадан тұрғызылды. Жан-жақта көшелерге асфальт салынды, лектер жалғанды, жақсы енді су тартылды көшелерге бәріне. Біз келгенде колонка болатын, орталықта бір-екі колонка. Жаркент қаласында Әбілхан Қастеев атындағы көркем сурет галереясы бар. Онда қайталанбас дарын иесінің картиналары көпшілік назарына ұсынылған. Әбілхан Қастеев атамыздың үлкен картина жасау барысындағы тек қана бір дайындық эскиздік жұмыстар ғана. Осының өзінде Қастеев атамыздың жігерлігі, сондай бір еңбекқорлығы көрсетіледі. Осы галереяға қабырғасына келген оқушыларды еңбексүйгіштікке, біздің қандай құндылығымыз бар, біздің арамызда қандай тұлғалар шыққан, олардың еңбегі несімен құнды деген тақырыптарды әдейі жұмыстар жасаймыз. Мерейтойға орай Талдықорғанда кәсіби суретшілердің халықаралық пленерін өткізу көзделген. Сонымен қатар ғылыми-танымдық конференция арқылы Әбілхан Қастеевтің еңбегін зерделеп, кеңінен насихаттау жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, 24 KZ, Жетісу облысынан.